Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар? Қазақ тілі мен әдебиеті 9 сынып. 8 бөлім биотехнология жаңалықтары. Сахиев Жүніс уақыт қайтарымы бөлімі бойынша бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тағам биотехнологиясы. Сабақтың мақсаты: мәтіннің мақсатты аудиториясын, автордың негізгі ойы мен көзқарасын анықтау. Бүгінгі тақырыпқа байланысты жаңа сөздер: дерт, ұлпа, будандастыру, жылыжай, нәрлі, ашту. Жаңа сөздерді сөздік дәптерлеріңізге жазып, жаттап алыңыздар. Сұрақтарға жауап бер. Бірінші тапсырма. Бірінші сұрақ: қазіргі кезде Қазақстандағы биотехнология саласындағы зерттеулердің деңгейі қандай? Қазақстанда биотехнология саласының мамандары жеткілікті ме? Саған биотехнолог мамандығы ұнай ма? Не себепті? Міне осы сұрақтарға жауап беріңіздер. Келесі жазылым. Екінші тапсырма 35 бет. Сұрақтарға жауап беріп, кестені толтыр. Кестеде бірінші: тамақтануға күніне қанша уақыт жұмсайсың? Екінші: күнделікті өмірде тағамның қандай түрін пайдаланасың? Үшінші: не себепті бұл тағамдарды тұтынасың? Достарыңа, таныстарыңа қандай тағамды жиі тұтынған дұрыс екенін айтасың? Міне осы 4 бағанда 4 сұрақ берілген. Осы сұрақтарға жауап беріп, кестені толтыру керек. Келесі оқылым айтылым тапсырмасы. Үшінші тапсырма 35 бет. Мәтінді оқы. Төменде берілген сұрақтарға жауап бер. Мәтін: биотехнология дегеніміз микроағзаның тіршілік қабілетін, жасуша мен ұлпаны, оның бөлшектерін өндірісте қолдану. Адамдар тағам дайындауда микробиологиялық үдерістерді бұрыннан қолданып келеді. Соның нәтижесінде нан пісіріп, квас қайнатты, ірімшік және тағы басқа өнімдерді жасап шығарды. Ата-әжелеріміз қымыз, шұбат, айран ашытуда, құрт ірімшік жасауда, нан пісіруде, тері илеуде, тағы да сондай сияқты микроағзаларды пайдаланып келеді. Биотехнология өндірісінде таза дақылды қолданғанда ғана жоғары сапалы өнім алынады. Қазіргі кезде өте таза дақылдар қолданылады. Нан пісіруде таза дақылдарды пайдаланғанда ол тез ашып, мол өнім береді. Биотехнологияның көмегімен жылыжайда өсірілетін көкөністерді будандастыру арқылы өте пайдалы, жоғары сұрыпты өнім алуға болады. Міне осы мәтін бойынша сұрақтар берілген. Сұрақтарға жауап беріңіздер. Биотехнология практикада нелерді қолданады? Ежелде сүт өнімдерін дайындауда биотехнологияны қолданған ба? Қазіргі таңда зиянсыз тағам өнімдерімен қамтамасыз етуде биотехнологияны пайдаланудың рөлі қандай? Келесі оқылым айтылым тапсырмасы. 4-ші тапсырма. Ақпараттың дұрыстығын анықта. Кестеде ақпараттар берілген. Міне осы ақпараттардың дұрыс немесе дұрыс емес екендігін анықтаңыздар. Бірінші: адамдар тағам өнімдерін өндіру үшін микробиологиялық үдерістерді бұрын қолданбаған. Екінші ақпарат: биотехнология өндірісінде таза дақылды қолданғанда ғана сапалы өнім алуға болады. Үшінші ақпарат: қазіргі кезде нан өндіруде өте таза дақылдар қолданылады. Төртінші: биотехнологияның көмегімен жылыжайда өсірілетін көкөністі будандастыру арқылы өте пайдалы, жоғарғы сұрыпты өнім алуға болады. Міне оқушылар, ақпараттар берілген. Осы ақпараттардың дұрыс немесе дұрыс еместігін анықтаңыздар. Оқылым айтылым тапсырмасы.
Мәтінді түсініп оқы, қою қаріппен жазылған сөздердің мағынасын анықта. Тағам өнеркәсібі биотехнологиясында сүт қышқылды ашыту, сүт өнімдерін алуда, көкөніс консервілеуде, жем-шөп сүрлеуде қолданылады. Сүт қышқылы фармацевтикада, кондитерлік өндірісте, тері бұйымдарын жасауда, бояу, жуғыш ұнтақ шығаруда пайдаланылады. Сүт қышқылды тағамдардың ішінде қымыз, бие сүтінің ашуы арқылы алынатын нәрлі өнім. Қымыз ағзаға оңай сіңетін сусын. Ондағы сүт қышқылы асқазан бездеріне әсер етіп, ас қорытуды жақсартады. Аздаған мөлшердегі спирт пен көмір қышқыл газы ағзадағы зат алмасу үдерісін күшейтеді. Қымыз көптеген дертті емдеуге көмектеседі. Орыс ғалымдары Вайткевич пен Рунов 1934 жылы қымыздан сүт қышқылды таяқшаларды бөліп алған. Морфологиялық және биохимиялық құрамы жағынан олар болгар таяқшасына жатады. Оқу тапсырмасы. Мәтінді оқып, әр ой бөлігіне тақырып қой, негізгі идеясын анықта. Әр ой бөлігіне тірек сөздерді теріп жаз. Азат жолдар тақырыбы, негізгі идеясы және тірек сөздер бағаналары берілген. Міне осы кестені толтырамыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.